Салықсыз зейнетақы. Қазақстандықтар салықтан ұсталған 10% салықты қалай қайтара алады? Кімнің зейнетақы салығын қайтаруға құқығы бар? Кейбір қазақстандықтар зейнетақысын алған кезде төлеген салықты қайтарып ала алады. Басты шарт әлеуметтік осал санатқа жатқызылып, 2025 жылдың соңына дейін өтініш беру, деп хабарлайды Крыша KZ сайты. Зейнетақысының салықтан кімдер босатылады? Тақырып қызықтырса, видеоны қарап шығыңыз. Достар, арнамызға жазылып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Зейнетақы төлемдері табыс болып саналады, және сомадан 10% мөлшерінде жеке табыс салығы салынады. Бұл тұрғын үй немесе емделу үшін бір реттік төлемдерге де қатысты. Салықты сіздің таңдауыңыз бойынша төлеуге болады. Зейнетақы алғаннан кейін бірден, зейнеткерлікке шыққаннан кейін салық тең үлестермен ай сайынғы төлемдерден есептен шығарылатын болады. Салықты қашан төлеу керектігін салымшы өзі шешетін болады. Бұдан не өзгереді? Әлеуметтік жағынан осал қазақстандықтардың зейнетақы төлемдерінен салық шегеріміне құқығы бар. Сонымен қатар көпшілігі баспанаға немесе емделуге ақшаны алып тастағаннан кейін бірден 10% салық төледі. Сонымен бірге 2024 жылдан бастап оларға 882 айлық есептік көрсеткішке дейін шегерім қолданылады. Және 3 жыл ішінде қайта есептеу және салықты қайтару үшін зейнетақы қорына хабарласуға болады. Бірақ 2021-2022 жылдары жинақ ақшасын алып тастағандар бұл құқықты пайдаланып үлгермеді. 2025 жылдың 15 шілдесінен бастап мерзім 5 жылға дейін ұзартылып, мұндай салымшылар тағы да салықты қайтаруға мүмкіндік алды. Кімдердің ақшаны қайтаруға құқығы бар? Тізім Қазақстан Республикасы салық кодексінің 346 бабымен анықталатын болады. Олар кімдер? Бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер, мүмкіндігі шектеулі балалар, мүгедек баланың 18 жасқа толмаған ата-аналары, қорғаншылары, қамқоршылары, бала кезінен мүгедектердің ата-аналары, қамқоршылары, асырап алушылар, баланың 18 жасқа толғанға дейін. Жетім балалардың патронат тәрбиешілері келісім мерзіміне қарай, Ұлы Отан соғысының қатысушылары, оларға теңестірілген тұлғалар, соғыс қимылдарының ардагерлері. Салықты қайтаруды қалай алуға болады? Өтініш пен құжаттарды бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының филиалына тапсырасыз. Салық ұсталса, зейнетақы шотына қайтарылатын болады. Егер салық зейнеткерлікке шыққанға дейін кейінге қалдырылған болса, төлеу міндеттемесі жойылатын болады. Жәрдемақы 2025 жылдың 31 желтоқсанына дейін жарамды болып саналады. 2026 жылдың 1 қаңтарынан бастап жаңа салық кодексі күшіне еніп, мерзімі қайтадан 3 жылға дейін қысқаратын болады.